Қалайсыздар? Мен бүгін, мен Ерсұлтан. Бүгін бізде керемет видео. Біз бүгін будан бастап жатырық. Мен енді не алмаймын, машина алмаймын, ақша енді жетпейді мына жақта. Мен просто нөмір саттым, сол не саттым да, сим карта. Мына адамға сим карта саттым, осы адамға. Енді мен бір бәле алғым келіп тұр. Мен екінші аккаунтым бар, аккаунтым. Оны жақында аштым, одан ештеңе көрсетіп жатқан жоқпын қазір. Ашқанда ол менің інімнің, короче, інімдікі, інімдікі. И сол, короче, қазір біз, мен, короче, соған осындай шарф пен осындай сумка алып беремін деп жатырмын. Шарф әдемі болсын деп жатырмын да. Кейс пен шарф алып беремін дедім. Болды енді. Енді алып береміз. Қазір көріп жатырмын. 350 мыңға бір көрдім. Мына жерде дұрыс жазылмай қалды, кешіріңіздер. Кейс. Мен бағана 150 мың деп алып қояйын дедім. Кешіріңіздер, мен сәл сатасып қалдым да. Мына жақта екеуі тұр. 350 мыңға. Қайсысын аламыз? Мен сәл бір енді тамағым қышып жатыр енді. Бүкіл видеода көресіз, тамағым ауырады. Мен неғып жай сөйлеймін? Өйткені мен үйде просто ұйықтап жатқандар бар. Мен азанмен түсіріп жатырмын. Мен парковка видеосы шығады жақында, екінші бөлімі. Күтіңіздер. Шығады ол. Әдемілеп шығарамын. Ол кезде дуло емес, әдемі машинамен шығарамын. Сол кезде көресіздер. Мен мына екеуінің біреуін алайын деп жатырмын. Осыны аламын ба деп жатырмын. Осы и жоқ, бұл бірінші шарф алып алайықшы, достар. Шарф. Или алмай ақ қояйын ба деп айтпаймын. Шарф аламын да, и шарф алайық. Киім шарф. Арзан шарфтар жоқ қой. Міне, тек мынау басқа. И осы. Ана жақта 400 мың тағы біреу тұр. Осыны аламыз ба? Шарф. Мен просто қарындасымда не бар? Не дейді? Ақша бар, 300 мыңдай бар. Ана жақта армияға тұрғыздым. Армияда енді ол видео шығады. Парковка сол видеодан шығады енді. Мен аны алайын деп жатырмын. Шарф. Шарфты алдым. Міне, достар, ала салдық. 415 мың бар. Енді Южныйге дейін жетіп алу керек бір машинамен. Мен енді машина жоқ. Машина жоқ. Е, бағана, е, мен, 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 мен осындай мен машина алдым. Осындай машина алып едім. Алдым сондай машина, дәл сондай машина. И оны сатып жібердім. Оны досымнан алдым да. Сосын маған подарок етті. Мен оны сатып жібердім. Мен сұрап жатырық. Black Market. Неғып кетіп қалады? Жазып жатыр енді, жоқ дейді, білемін. Міне, Фоманка ғой мынау, иә, да? Иә, Фоманка. Енді не деп жатқанын көріп тұрсыздар енді. Оқымайтын шығарсыздар енді, біреудің ақша. Мынау жерді жауып тастайын. Просто мен бір Айнұр деп оқып қойған шығарсыздар. Енді оқысаңыз оқа беріңіздер, бірақ бүйтіп не қылмаңыздар. Мен просто біреуден, міне, бір фамадан шығып кетіп, неге шығып кетіп, міне енді өйстіп айтып жатыр енді. Бізде мынандай бар да, Simple Қазақ бар, и Алаш бар, солардың екеуінің біреуіне кірейін десем, Айнұр деген біреуін қыз басқарады да ше, сол үшін ғой, біз кіріп жүре беретін едім. Кешірімді, просто Алашқа кіріп аламын. Мен Алаш, енді, короче, Блакқа кірсеңіздер, Алашқа кіріңіздер, Алаш фамасына. Сол үшін мен не істерім, мен Блак, мен айтпақтай, мына бәрін орындап шықтым міне. Мына машина ағаның, короче, мен осы сол бір айдай баң берген кезде ғана көрдім, қалай сразу 3 аптада жинап тастадым. 3 аптада жинадым. Тез жинап тастадым. И мен енді мен енді ертең Құдай қаласа, азанда сын видео болады, парковка видеосы болады. Енді мен бүйтіп, наверное, бүйтіп көрсете бермеймін, достар. Міне, осы, ой, қазір кіріп алсын. Жайық БМВ алып қояды. БМВ мен емес енді. Мен кейін өзіме бір машина аламын. И қарындасым да өзіне машина алады. Қарындасым дегенде інім. Негізі қарындасым басқарады. Қарындасымдікі, бірақ мен ойнаймын, інім де ойнайды да. Інімдікі дей беремін бәріне. Өйткені қарындасым ойнаса не болып кетеді. И мен қазір қаяққа бара жатырсыздар? Просто мына жерден разворот алып, мына жаққа өтейін деп жатырмын. Мен боқтап қоя беретін боламын қазір. Қатты боқтап қоя беремін. Картаны өзгерткеннен кейін дым түсініп жатқан жоқпын мен, достар. Дым түсініп жатқан жоқпын. Просто андай не да ше, ұнамай қалды карта маған. Бұрын карта қаяқта? Мына достар, андай басқаша карта да, баяғы арты қара. Достар, енді бүгін кешке қарай бір видео шығуы мүмкін. Мүмкін. Или шықпай қалуы мүмкін. Көрдіңдер ма, анау? Қайтадан баг болып жатыр. Білмеймін, баг болса, баг бола берсін, маған бәрібір. Бірақ кешке қарай бір видео шығады осы неме берген. Мен ол кезде бірақ сәлем, достар, демеймін. Неғып десеңіздер, сол сәлем, достар, қалайсыңдар деп айтпаймын. Өйткені мен бүйтіп айтамын. Айтамын дегенде сразу видеоға айналдырып тастаймын. Короче, достар, парковканың бірінші бөлімін шыққысым келіп тұрғыңыз келсе, парковканың бірінші бөлімі бүгін шығады кешке, кешке шығады. Ал ертең парковканың екінші бөлімі шығады. Азан түсіремін мен. Мен оны түсіріп қойғанмын. Осы Дуло деген біліп неде машинамен. Мен айтпақшы, қазір көресіздер. Мен көріп жатқан шығарсыздар, не алғанмын, қандай болып кеткен. Қазір көресіздер. Мына машина бүйтіп ат бүйтіп осы жаққа қойып қойса, қалып кеткен адам болса дағы. Мұның оценкалар көрдіңіздер маған. Менде просто не очки дерзкий ақша болмай жатыр, әйтпесе алып дамып кететін едім баяғы де. Енді буға келдік, қаттым. Мен бір бәле алуға келдім. Сумка. Не білесіздер ма, естеріңізде ма, бұрын баяғы мен мынандай алмай жатыр. Жаңағы шарф, әч, не қолға ұстайтын бір бәле. Сол, мен негізі өзім алып бере саламын ғой. Просто өзі алсын дедім. Ал достар, мен қазір қарындасым, әй, інім аккаунтына кірейін. Сәл күте тұрыңыздар да. Сәл. Ал достар, міне мен бастадым. Осы енді қарындасымнікі. Мен просто шарф и сумкада ең әлі өйстіп қуатыны бар. Өйстіп шығатын шығар білесіздер. Мен қазір мына көзім, мына қызыл шешіп тұрайын, әйтпесе ұшады, ұрсады. Мен мына нөмір бар, осы нөмірді сату керек. Яғни корона бар, сол қазір армиядан задание істеп болайын. Сосын сіздерге көрсетіп беремін. Сіздер мен армияда қалай істейтінін көрсетемін, бірақ көрмей ақ қойсаңыз ау. Қазір соңғы заданиеға келгенде көрсетемін. Ал достар, мен біреуін істеп болдым. Енді тағы біреуін істейін деп жатырмын. Бірақ бұл жерлерін ағамды көрсетемін де, бірақ ары қарай барғанымды көрсете алмаймын. Видео ұзақ болып кетеді, 20 минут болып кетеді, сондықтан да қазір көрсетемін қайтадан. Достар, КамАЗбен барады екенмін. КамАЗ екінші ранг екен ғой да. Мен білмей жүрмін ғой. Мен армияға просто ше, мен көп тұра бермеймін. И сол мені короче, соны мен Жаннұр осы Алаш деген семьяда жүргіз. Жаннұр деген қарындасым дей берейінші болыпты, қарындасым. Просто ұяламын да. Мен қарындасы да ойнаймын әлі. Енді қыздар да ойнайды ғой да. Ойнайды, ойнайды, ойнамайды, ойнайды. Сол үшін де просто машинка қолтақ қоймасам әйтпесе мен бір бәле андай жолға шығамын мен. Бірақ напарник жоқ та. Мен боқтап жібере беремін. Ал енді кешке мен 12-ден асқандар көре берсін. Кетіп бара тұрғаны 3 сағат пошел нахуй. Енді 12-ден асқандар емес, енді көреріңдер, бірақ наушникпен тыңдаңыздар. Мен кешке қарай досым боқтап, мен досыммен не сөйлесем да, звондасып ше, ватсаппен, бля, о, шошып кетті, ох, бля, ебать, право сатып алғанмын деп айтамын. Просто ана жерден қатты ұрла. Сол дұрыстар, әйтпесе жаман мама қатты. Сол үшін да енді сол мен неғып отырар, видео 10 минут болып кетті ғой да, қазір істі істеп соңғысына келгенде. Ал достар, ана жерден не алдым енді, простыня ма, не дейді, сондай алдым. Міне, қазір тез істеп тастайын. Біреуі, екеуі, үш. Осы жерден секірмейді ғой енді адам. Төртеуі и бетеуі болды, достар, әдемі да. Енді мен не істеймін дедім бағана, есіме жаман қатты шығып тұр. Бұда алты блок койым бар. Мен енді бұны не аламын? Бұл енді бүгін календардан 10 000 теңге алды. Енді ертең шлем осыны алады, осыны алады, білмеймін. Мына үлгермейтін сияқты, бітетін күні болып қалған бұның еще. Мынадан кейін, осынадан кейін еще мынау. Бірақ бұған жетеміз ба, білмеймін. Бірақ, достар, мен сіздерге бір айтайын до конца. Мен енді кешке қарай өзім осы қандасым несі аккаунтын бүйтіп айтады, бүйтіп істеймін, мысалы, істеймін дейді, болады ондай істеймін ғой енді. Бірақ черный кейс аламыз да кешке қарай или қазір алып қоямыз ба? Бірақ кешке қарай, бірақ енді қандасым телефонды өзім басқарамын да, енді сөйлеп отырады о да ше, андай көп біле бермейді да. Мына қалай істейді, достар, осыны айтып жіберіңіздерші. Бірақ 10 000 ақ теңге береді, сол жаман. Ал, достар, мен келесі бөлімде не түсірейін, айтыңыз. Келесі, бірақ ертең азанда мен не парковка видеосы екінші бөлім шығарамын. Ал осымен сау болыңыздар, достар. Осымен сау болыңыздар, достар, емес, қазір тоқтаймын. Ал, достар, осымен сау болыңыздар. Келесі бөлімде кездескенше сіздерді қош саламын дейміз. Давай, пока, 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 давай.